қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Көкшетаудың су басқан аймағындағы тұрғындар біртіндеп үйлеріне орала бастады. Бұл жөнінде төтенше жағдайлар комитетінің өкілдері мәлімдеді. Арнайы баспасөз мәслихатында қызыл су қаладағы 6 үй мен 11 аулаға кірген айтылды. Қазір барлық қажетті шаралар қолға алынып, қауіптің беті иілген. Әсіресе аяқ асты тасыған Қылшақты өзенінің арнасы бекітіліп жатыр. Ал солтүстік Қазақстан облысында су басу қаупі төнген бір ауылды эвакуациялауға тура келді. Қаратал елмекендегі 180 адам көрші ауылға көшірілді. Сонымен қатар табиғи апат қаупі Павлодар облысында да сақталып отыр. Осыған орай бұл аймақтарға Нұрсұлтан, Шымкент және Тараз қалаларынан құтқарушылар мен арнайы техника көмекке жіберілді. Республика бойынша қысқаша айтатын болсақ, біздің жаңа айтып өткендегідей Ақмола, Павлодар, солтүстік Қазақстан облысы бізде осындай фактілер тіркелген. Басқа облыстарда бір қалыпты, мүмкін ауа райына байланысты көбінесе. Ауа райы күрт жылуына байланысты, және жаңбыр жауына байланысты қауіп төніп тұрған жерлерде жедел штаб орналасқан. Ақпарат қажетті іс әрекет қимылдар жасауға дайынбыз. Павлодар қаласында жерасты сулары көтерілуі ықтимал, шағын аудандарда қолға алынған сақтық шаралары жемісін берді. Дер кезінде атқарылған әрекеттердің нәтижесінде жағдай тұрақталды. Бүгінде жекеменшік сектордағы тұрғын үйлердің аумағы құрғақ, судың көтерілуі байқалмайды. Дегенмен апат болуы мүмкін аудандар сала мамандарының жіті бақылауында. Толығырақ Ақмарал Есімханованың бейнематериалында. Былтыр көктемде екінші Павлодар шағын ауданда 300-ден астам үйдің іргесі бүлінді. Жүздеген тұрғын зардап шегіп осындай күйге түсті. Ернар Аманов әр көктем сайын үйін жөндеп әлек. Осы аядай ғана бөлмені қалыпқа келтіруге 30 мың теңге кетеді дейді. Өткен жыл негізімде су погіріп суға толған болатын. Суға толып мына былай полдың үстіне шығып кете жаздағандай болатын. Қазіргі таңда міне өздеріңіз көріп тұрғандай кішкене құрғақтау, су жоқ. Сол қыс бойы негізі қорыққанбыз осында. Шағын ауданда 15 гидробекет орнатылды. Судың деңгейі сағат сайын тексеріледі. Ал жерасты сулары осы қазан шұңқырға жиналады. Нысан 5,5 мың текше метр суды қабылдауға әзір. Қазан шұңқыр арқылы жерасты суларының көтерілмегенін байқадық. Мұны гидрогеологтар растады. Дегенмен жұмыстар тоқтатылған жоқ. Көшелерді аралап, тұрғындармен кездесіп жатырмыз. Бүгінде 15 мың текше метр су тартып шығарылды. Павлодарда апаттың алдын алу шараларына 30 миллион теңге бөлінген. Тұрғындарға қолдау көрсету үшін жедел штаб жасақталды. Бұл штаб таңғы 9-дан түнгі 12-ге дейін жұмыс істейді. Мамандардың айтуынша, күнбегін тұрғындар тарапынан 30-дан астам шағым түседі екен. Мамандар сонымен қатар су тасқыны кезінде жедел әрекет етуге арналған осындай жаднама қағаздарды әзірлеген. Ендігі мақсат орталықтандырылған кәріз жүйесін салу. Сонда мәселе түбегейлі шешіледі деген болжам бар. Оның құрылысына бюджеттен 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Орталықтандырылған кәріз жүйесін екі кезең бойынша саламыз. Бірінші кезекте 8 көше қамтылса, кейін тағы 5 көшеге тартылады. Дренаж жүйесі де іске қосылды. Шығынға батқан тұрғындар өтемақы төлеу мәселесін көтеруде. Бұл проблема бойынша нақты шешім жоқ. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Ақтөбеде қар еріп, асфальт жабындысы бұзыла бастады. Көктем келісімен көлік жүргізушілері шұрық тесік болып, сыйқы қашқан көшелерді айналып өтіп, тегіс жол іздеп әлекке түседі. Бұл мәселе жыл сайын қайталанып келеді. Шешімін тауып, шаш етектен келген шығынды тоқтатудың жолын тілшіміз Мансұр Есқожин іздеп көрді. Қайырбек Кенжайлын сапасыз жолдан зардап шеккен азаматтың бірі. Шаһардың Мәскеу ауданындағы көшелердің бірінде көлігінің дөңгелегін майыстырып, жөндеу жұмыстарына шамамен 20 мың теңге жұмсапты. Ол қала жүргізушілерін жарылғыш зат іздеген саперге теңейді. Себебі су астындағы асфальттың қай жері опырылғанын алдын ала болжап, апатты болдырмаумен әлекпіз дейді. Қалада 80% жол жоқ қой, жоқ деп санауға болады. Қар кетті, қармен қоса асфальтта кетіп қалды. Енді технология соблюдаться етпей ма, білмеймін, қалай болады, не дедім. Любой көшені ал, даже басы дұрыс болса да, ортасы жаман, аяғы жаман. На 312 вообще жүруге келмейді, былтыр ремонттаған жол мысалы.
Асфальт жабындысын жаңартқанына жыл-жыл жарым уақыт өткеніне қарамастан сапасы сыр берсе мердігер мекеме жауапты. Шенеуніктердің айтуынша құрылыс жұмыстарын жүргізген компания 3 жылға дейін кепілдік береді. Сәйкесінше осы уақыт аралығында жөндеу жұмыстарын өз қаражатына жүргізуі тиіс. Жолдарды қарау жұмыстары аяқталды. Қазірден де қорытындыладық. Осы негізінде әрбір мердігер мекемеге жол бойында пайдаланған ақауларға байланысты нұсқама беріледі. Егер де нұсқамамен келіспеген жағдайда, яғни сотқа беретін болады. Әзірге қалалық әкімшілік екі компанияның үстінен сотқа арыз түсіріп, істі жеңіп шыққан. Олар күн жылынған соң іске кірісуі қажет. Ойдым-ойдым жолдың кесірінен көлігін жөндеуден өткізуге мәжбүр болған Артур Батырханов бұл жайды реттеудің жолы жауапкершілікті арттыруда деп есептейді. Дороги сдаются, там получается акт прием передачи происходит. Құрылыс жұмыстары аяқталған соң әдетте комиссия қабылдайды. Сол комиссия мүшелерінің де жауапкершілігін арттыру қажет деп есептеймін. Жолдардың сапасына бағасын беріп, қолдануға рұқсат берген соң олар да тікелей жауапты. Жалпы биыл Ақтөбеде 52 шақырым жол қайта жөндеуден өткізіледі. Бірнеше жылға созылатын ірі жобалар да бар. Жарты ғасырдан астам уақыт қызмет етіп келе жатырған мына өткелдің әбден тозығы жеткен. Асфальт бетіндегі шұрық тесікті айналып өту үшін автомобиль жүргізушілері жолдың қарама-қарсы бетіне шығуға да мәжбүр. Дегенмен билік өкілдері өткен жылы 2 миллиард 600 миллион теңге қаржы бөліп, бұл көпірді қайтадан жөндеуге кірісіп отыр. Құрылыс жұмыстары 2020 жылы тәмамдалуы тиіс. Айта кету керек, облыс орталығындағы жолдарды жаңғыртуға 4 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражаттың басым бөлігі бұрын асфальт жабындысы болмаған жаңа шағын аудандарға жұмсалады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабек, Ақтөбе, хабар 24. Атырауда Қазақстан экологиялық ұйымдар қауымдастығы қоғамдық экологиялық бақылау Жайық өзенінде балық қырылу себептерінің объективтілігін бағалау атты пікірталас алаңын ұйымдастырды. Еске салсақ, 2018 жылдың 1990 айының басында Жайық өзенінде 123 тоннадан асам балық қырылып қалған еді. Алайда су маржандарының ажалына не себеп? Сондай-ақ олар қандай кеселге ұшырады? Әлі күнге дейін бұл сұрақтарға мардымды жауап жоқ. Бүгін өңірде өтіп жатқан пікірталаста осы жайттардың көлеңкелі тұсарына сәуле тиюі тиіс. Қазір бізбен тікелей қосылымда меншікті тілшіміз Арсанбек Кенже. Арсанбек, қайырлы күн, экологтардың пікірімен бөліссеңіз. Қайырлы күн, Мақпал. Иә, бірақ анығын айту керек, қауымдастық балық қырғынына кім кінәлі деген сауалға толық жауап бере алмайды. Ол құқық қорғау органдарының құзырындағы мәселе. Бүгінгі басқосу Жайық өзеніндегі тосын жағдайдың туындауына не себеп болған, жалпы себебі қазіргі мына қалыптасып отқан жағдайда не айтылып жатқанын айтылады. Сондай ақ бұл соңғы кезде өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарында осы Жайық өзеніндегі балық қырғын туралы көптеген алыпқашты әңгіме туындап отыр. Бұл өз кезегінде ғасырлар бойы облыс тұрғындарын астарушы болып келген Жайықтың қазіргі ахуалына жұртшылықтың орынды алаңдаушылығын туғызуда. Қауымдастық қолда бар деректерді сараптап, барынша осы мәселелерге анықтауға тырысқан. Бүгінгі пікірталасқа орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың, халықаралық ұйымдардың, бизнестің, үкіметтік емес ұйымдармен сараптамалық экологиялық қауымдастықтың басшылары мен өкілдері келіп отыр. Сонымен Жайық өзеніндегі жаппай балық қырғынының не себеп болды? Осындай өкінішті оқиға қайталанбас үшін қандай шаралар атқару керек? Бұл сауалды біз жиын алдында Қазақстан экологиялық ұйымдары қауымдастығы басқармасы төрағасының орынбасары Елдос Абақанов мырзаға қойылған едік. Тыңдап көрейік. Жалпы ақпарат бойынша негізгі 3 версия бар. Біздің анализ бойынша ол біріншіден суға үлкен көлемде зиянды заттардың мүмкін шығарылуы, оның ішінде желтоқсан айында хлоридтердің көбеюі бар. Одан бөлек екінші мәселе әрине судың ішіндегі ауыр металдардың болуы, және де үшінші себеп ретінде біз осы мәселені зерттегенде көргеніміз, яғни осы Атырау қаласындағы су тазартқыш құрылғыларын, немесе осы жаңағыдай зиянды суларды жинақтауыштардан мүмкін зиянды судың шығарылуы болатын ретінде біз анализ жасадық. Анализ негізінде біз қандай ұсыныстарға келдік? Бірінші ұсыныс, яғни осы Атырау қаласындағы барлық зиянды суларды шығаратын құбырларда автоматтандырылған түрдегі мониторинг жасау керек. Одан бөлек енді біздің ойымызша бұл табиғаттың өзінің берген бізге сабағы. Сол себептен бұдан әрі бұндай жағдай болмау үшін мүмкін жаңа қабылданып жатқан экологиялық кодекс аясында нормативтерді, яғни осы балық судың ішіндегі нормативтерін талабын күшейту.
бір қуанарлығы, қазір жайық өзеніндегі жағдай біртіндеп қалыпқа түсіп келеді. Бүгінде облыста 15 өндірістік кооператив көктемгі балық аулау маусымын уақытылы бастады және жемісті жұмыс жасап жатыр. Балықтың жүрісі де жаман емес деп айтады мамандар. Ендігі мақсат былтырғы оқиға қайталанбас үшін атқарылатын шараларды пысықтау. Осы жиын алдында Қазақстан экологиялық ұйымдар қауымдастығы мен Атырау облыстық әкімдігі арасында меморандумға қол қойылды. Ол экологияға қатысты күрделі мәселелерді шешуге оң ықпал етуі тиіс деп күтілуде. Мұнайлы өңірде басталған экологиялық тақырыбында бұл мәселе әлі аяқталған жоқ. Шара барысында ғалымдардың, сала мамандардың да пікірлері ортаға салынатын болады. Сол пікірлер қорытындалып, өңірде табиғат қорғауға арналған жалпы үлкен кешенді бағдарлама жасақталады деп күтілуде. Мақпал, мендегі әзірге ақпарат осы. Рахмет, Атыраудан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Арсанбек Кенже. Жекеменшік құрылыс компаниялары жаңадан салынған көпқабатты үйлердің тең жартысын 7-20-25 бағдарламасы арқылы жүзеге асыруға әзір. Ақтөбелік шенеуніктер осындай келісімге қол жеткізді. Сәйкесінше тұтынушылардың таңдау мүмкіндігі артқан. Бұл бағдарлама басталғалы 287 отбасы жеңілдетілген несиеге қол жеткізді. Баспаналардың жалпы құны 2,5 миллиард теңгеден асып жығылады. Халық арасында облыс орталығында жаңадан бой көтерген Нұр Ақтөбе, Батыс 2 ауданы аудандарында орналасқан үйлерден 2 және 3 бөлмелі пәтерлер сұранысқа ие. Биыл Ақтөбе облысында бастапқы жарнаны субсидиялауға 2 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Сәйкесінше бұл тұрғындарға қосымша көмек болмақ. Өңірде құрылыс қарқыны да жоғары. Мәселен, өткен жылы Нұрлы жер бағдарламасы аясында 1209 пәтер қолданысқа берілсе, биыл 1656 пәтердің іргетасы қаланады. 18 жылдың аяғында біз 7-9 қабатты тұрғын үй пәтерді бастаған болатынбыз. Енді осы қаражатты толығымен бөлінген жағдайда осы жылдың аяғына дейін тапсыру жоспарда бар бізде. Оларда жа абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр, инженерлік желілермен толығымен қамтылған. Қазақстан Иран еліне астық жөнелтеді. Қос мемлекет өзара тауар айналымын жандандыру жөнінде арнайы келісімге келген. Соған сәйкес биыл Иранға 500 мың тоннаға жуық бидай жеткізу жоспарланып отыр. Ал келесі жылы экспорт көлемін 2 есеге дейін көбейту көзделген. Есте болса, 2015 жылы Иран Республикасы шет мемлекеттерден астық алуын уақытша тоқтатқан еді. Осыған дейін ислам мемлекеті тек қазақстандық арпаны ғана тұтынып келген. Мәселен, 2017 жылы біздің ел Иранға 880 мың тонна арпа экспорттаса, былтыр бұл көрсеткіш 1550 тоннаға дейін жеткен. Перспектива выхода на рынок Ирана. Иран ислам республикасына астық жөнелту Қазақстанның экспорттық әлеуетін еселей түседі. Біз отандық бидайды Иран еліне темір жол арқылы жеткізуді жоспарлап отырмыз. Одан бөлек Ақтау порты арқылы теңізбен өнім асыруға мүмкіндігіміз бар. Түркістан облысында экспорт потенциалы дамып келеді. Жергілікті билік өкілдері шетелге тауар шығаратын кәсіпкерлерді қолдау мақсатында оларға жағдай жасауды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда негізгі экспорт минерал өнімдері. Және өткен жылы оның сыртқа шығару көлемі 200 миллион долларды құраған. Сондай-ақ, ет өнімдері де 52 миллион доллар кіріс әкелген. Жалпы Түркістан облысында экспорт көлемі 344 миллион долларға жеткен. Басты импорттаушы елдер Ресей мен Өзбекстан. Енді мен көтерген сұрақтарым бұл экспортқа шығып жатқан шикізаттарды азайту, өзімізде өңдеу переработканы қолға алу керек деп есептеймін. Және де бізде мен бұрыннан көтеріп жүрген бір үлкен тема бар, ол мақсары мәселесі. Сапор, орысша айтқанда сапор дейді. Мақсары дәнін қазір біз Қытай, Өзбекстан, Иранға жіберіп жатырмыз дән күйінде. Егер май күйінде жіберетін болса, ол өте жақсы болар еді. Хабарымызды шетел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Хьюстон қаласының маңындағы химиялық зауытта өрт шығып, бір адам қаза тапты, тағы 2 жұмысшы жарақат алды. Нысаннан 1,5 шақырымдай жерде тұрып жатқан адамдарға үйлерінен шықпау туралы ескерту жасалды. Себебі ауаға тараған улы заттар әсер етуі мүмкін. Өрттің неден тұтанғаны әлі белгісіз. Кей ақпараттарға қарағанда от изобутилен газы қоймасының қасындағы желден шығуы мүмкін. Қазір қызыл жалын сөндіріліп, оқиғаға қатысты тергеу ісі жүріп жатыр.
Солтүстік Кореямен өтіп жатқан келіссөздер өз нәтижесін берсе, атом энергетикасы жөніндегі халықаралық агенттік бұл елге тексерушілерін жіберуі мүмкін. Мұндай мәлімдемені ұйымның басшысы Юки Ямано Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде жасады. Оның айтуынша, агенттік мұндай әрекетті жүзеге асыру үшін Пхеньянмен келіссөз жүргізуші тараптар саяси шешімге келуі тиіс. Еске салайық, биыл ақпан айында Вьетнамда ақш пен Солтүстік Корея басшыларының саммиті өтті. Бірақ бас қосу нәтижесіз аяқталды. Тіпті көп уақыт өтпей, Пхеньян Сохэдегі зымырандық сынақ алаңын жөндеп жатқан туралы хабар таратты. Ал МАГАТЭ бұл елдегі ядролық нысандарды соңғы рет 2009 жылы тексерген. Грекия премьер-министрі Алексис Ципрас солтүстік Македонияға тарихи сапар шекті. Бұл грек жоғары лауазымды тұлғасының көрші елге алғаш баруы. Солтүстік Македония премьер-министрі де сапардың маңыздылығын атап өтті. Себебі Македония 1991 жылы тәуелсіздігін алғаннан бері екі мемлекет арасында елдің атауына қатысты дау туындаған. Афина Скопеден елдің атауын өзгертуін талап етіп, оның НАТО-ға мүше болуына қарсылық танытты. 27 жылға созылған дау тек өткен жылы шешімін тапты. Бұл Грекия мен солтүстік Македонияға ғана емес, Балқан үшін де маңызды сәт. Екі мемлекет 30 жылдай бір-бірімен қырғиға вақ болып, текке уақыт жоғалтты. Енді сол олқылықтың орнын толтырып, ынтымақтастығымызды нығайтуымыз керек. Бүгін еліміз үшін тарихи күн. Себебі грек премьер-министрі үлкен делегациямен келіп отыр. Екі мемлекеттің өткеніне көз жүгіртсек, біраз мүмкіндікті жоғалтқанымызды байқауға болады. Ұлыбритания парламентінің қауымдар палатасы қайтадан Еуроодақтан шығу келісімін мақұлдаған жоқ. Осыған дейін үш мәрте келісім мәтінін қайтарып жібергеннен кейін депутаттарға құжаттың балама 4 нұсқасы ұсынылған болатын. Бірақ оның бәрі қабылданған жоқ. Еске салсақ, Лондон 12 сәуірге дейін Еуроодақ басшылығына мақұлданған келісім немесе балама жоспарды ұсынуы тиіс. If the UK Parliament does not vote, егер алдағы күндері Ұлыбритания парламенті Еуроодақтан шығу келісімін қолдап дауыс бермесе, екі жолы қалады. Ол келісімсіз шығу немесе Еуроодақтан шығу құқығы жөнінде 50-ші баптың мерзімін ұзартуын сұрау. Осы екі амалдың біреуін таңдауға Ұлыбритания үкіметі жауапты болады. Президент Абдель-Азиз Бутефлика лауазымнан бас тартып биліктен кетті. Ол шешімін конституциялық кеңеске хабарлаған. Бірнеше апта бойы наразылық шерулерін өткізген тұрғындар көшеге шығып, жаңалыққа қолдауларын білдіріп жатыр. Ал елдегі билік уақытша парламенттің жоғарғы палатасының спикері Абдель-Кадер Бенсалахқа өтуі мүмкін. Бірақ Бутефлика бұған дейін министрлер кабинетін толықтай ауыстырып, Нуриддин Бедуиді премьер-министр етіп тағайындаған. Еске сала кетейік, Алжирде Бутефликаға қарсы шерулер ақпан айында басталды. Себебі 82 жастағы науқас президент кезекті сайлауға қатысатын мәлімдеген. Бұл халықтың наразылығын туғызып, наурыздың бас кезінде Бутефлика саяси додаға түспейтінін жариялаған еді. Бутефликаның отставкаға кеткеніне ризамын. Дұрыс әрі маңызды адам. Біз ескі саяси жүйені толықтай өзгертуіміз керек. Бұл мәселені де Алжир халқы бейбіт жолмен шешеді деп сенемін. Тайландтың Паттайя курорты қаласы 2 сағатқа созылған нөсер салдарынан су астында қалды. Азғана уақыттың ішінде шаһардың кей көшелеріндегі судың деңгейі 1,5 метрге дейін жетті. Қаладағы бірінші қабаттағы үйлер мен жертөлелерді су басып, солтүстік бөлігіндегі бөгетке нұқсан келген, бірақ қаза тапқандар мен жарақат алғандар жоқ. Ал ауа райын болжаушылар алдағы уақытта да қалың жаңбыр жауатын ескертуде. Осыған байланысты билік тұрғындар мен саяхаттаушыларды барынша абай болуға шақырады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.